Ал Мәскеуде еліміздің тәуелсіздігінің 23 жылдығына орай мерекелік қабылдау өткізілді. Іргесі бекітіп, дербес атанған Қазақ елінің егемендігі ұлықталған шараға Ресей үкіметінің мүшелері, мемлекеттік дума депутаттары, ғалымдар мен мәдениет қайраткерлері және Қазақ диаспорасының өкілдері қатысты. Салтанатты жиында сөз алған еліміздің Ресейдегі төтенше және өкілетті елшісі Марат Тәжин елбасы жолдауының басым бағыттарында таныстырып өтті. 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап Еуразиялық экономикалық одақ өз жұмысын бастайды. Тең құқықты көршілес қос мемлекет өзара уағдаластық аясында тауар айналымын еселеп арттыруды көздейді. Ресей Федерациясының сыртқы істер министрінің орынбасары Григорий Карасин өз кезегінде күллі қазақ халқын тәуелсіздік күнімен құттықтады. Ол салалық әріптестікті арттыра отырып, Еуразия шеңберінде тұрақтылық орнатып, қос елдің стратегиялық жоспары достық негізінде жүзеге асырылатынын жеткізді. Шара аясында беймәлім Қазақстан атты фотокөрме де ұйымдастырылды. Онда Қазақстанның этномәдени жәдігерлері таныстырылды. Я действительно поздравляю, потому что я был в Казахстане. Барша қазақстандықтарды осынау мән-маңызы жоғары мерекемен құттықтаймын. Мен Қазақстанға сән мәрте бардым, түрлі кино туындылар түсірдік. Тек жақсы әсермен еске аламын. Сол ыстық ықыласымыз ешқашан суымасын. Сіздердің президенттеріңіз Нұрсұлтан Назарбаевты ерекше қадір тұтамын. Мен Алматыда туып өскенімді мақтан тұтамын. Сол себепті ортақ мереке деп санаймын. Кемел Қазақстанның бақытты адамдарының жүзін көру мен үшін үлкен қуаныш. Қазақ халқына амандық, бақыт және өрлеу тілеймін.